Ал енді осы және өзгеде жаңалықтарға рет-ретімен тоқталамыз. Жыл басында еліміздің жер заңнамасына бір қатар өзгерістер мен толықтырулар енгізілген болатын. Нақтырақ айтсақ, жер кодексінің 4-1-дей бабы жаңартылды. Осының арқасында енді халықтың жылжымайтын мүлікке меншік құқығы нығая түсті. Ал оны қорғау күшейтілді. Заңдағы жаңашылдықтар турасында әріптесім Саят Ермек толығырақ баяндайды. Жер мүліктік қатынастар саласы аса күрделі. Сондықтан әділет департаментіндегі брифингте журналистерге жаңашылдықтар егжей-тегжейлі түсіндірілуде. Ең ауқымды өзгеріс жер кодексінің 84-ші бабына енгізілген. Ол жаңа тармақпен толығыпты. Мұнда жеке меншіктегі жер учаскелерін мемлекет мұқтаж үшін мәжбүрлеп иеліктен шығару тәртібі жазылған. Жер учаскесі мемлекет мұқтажы үшін айрықша жағдайларда иеліктен шығарылуы мүмкін. Бұл үшін меншік иесінің немесе мемлекеттік емес жер пайдаланушының келісімі керек. Сондай ақ оған мүліктің тең құны өтелуі тиіс. Өтпеген жағдайда учаске сот шешімі бойынша мәжбүрлі түрде мемлекет меншігіне өтеді. Енді телімелерінің құқықтарын заң кеңінен қорғайтын болады. Тақырып петропавлдықтар үшін өзекті. Өйткені облыс орталығы жыл санап көркейіп келеді. Бүгінде жер үйлер сүріліп, орнына жаңа ғимараттар салынуда. Ал олардың иелеріне көп қабатты баспаналардан пәтерлер беріліп жатыр. Оның аумағы ескі үкіммен сәйкес келуі керек. Ал меншік иесі пәтерден бас тартқан жағдайда өтемақы да әділ берілуі тиіс. Егер меншік иесі жерді мемлекеттен тегін алса, оған дәл сол елді мекеннің басқа аумағынан учаске беріледі. Өтемақыны ақшалай түрде де алуға болады. Мемлекет жердің нарықтық құнының айырмасын өтейді. Телімдерді мемлекет меншігіне қайтару үрдісі 4 кезеңнен тұрады. Алдымен атқарушы билік қаулы шығарады. Кейін олар әр учаске иесін 3 күннің ішінде құлағдар етуі тиіс. Бұдан соң меншік иесіне төленетін өтемақы мөлшері анықталады. Бағалауды тәуелсіз сарапшы жүргізуі керек. Егер баға қос тараптың да көңілінен шықса, келісім шарт жасалады. Өйтпесе мәселе сот арқылы шешілмек. Саят Ермек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.